Ақыштың Гарвард пен Ұлыбританияның Оксфордынан бас тартқан Айшолпан Нұрғайып қызы Қазақстанда білім алатын болды. Монғолиядан келген отандасымыз жергілікті халықаралық мектептердің бірінде 2 жыл ағылшын тілін меңгеруді жоспарлап отыр. Еске салсақ, Айшолпан әлемге саятшылық дәстүрді ұстанған ең жас қыз ретінде танымал. 13 жасында бүркітшілер сайысында жеңімпаз атанған қаршадай қыз жайында америкалық режиссер Отто Белл «Бүркітші қыз» атты деректі фильм түсіріп, Оскар сыйлығына ұсынылған 15 үздік фильмнің қатарына енген еді. Айта кетері, бүркітші қыз жуырдағы аң аулау маусымында 12 түлкі мен 2 қасқырды қанжығасына байлаған екен. Бүркітпен айласқан себебім, және де 7 адамнан бері жалғасып келе жатыр. Және де 2000 жылдық тарихы бар. Менің бұрын үлкен ағам бар. Сол кісі бүркіт ұстады. Ол кісі оқуға кетті, бүркітте қалды. Бүркітін мен ұстап, ата-анамнан рұқсат сұрадым, ол кісілер рұқсат берді. Көптеген ел араласам да Қазақстанға келу менің арманым болды. Әрине, бүгін менің арманым орындалды. Әрине, бәрі ұнап жатыр, өте қуаныштымын.